Менің есімім Салтанат Серікова. Еврофарма дәріханалар желісі бас директорының орынбасарымын. Біздің команда алғашқы дәріхананы 20 жыл бұрын Шымкентте ашты. Ал қазір біздің желіміз бүкіл Қазақстан аумағында 210-ға жетті. Бұл Open Pharmacy Store еуропалық форматтағы дәріханалар. Өткен жылы біз ТМД елдері бойынша ең ірі желілердің топ 30-дығына ендік. Біздің компания тұрақты түрде жаңа технологиялар мен жұмыс форматын енгізіп отырады. Біз клиенттеріміздің мүмкіндіктерін арттыру үшін соңғы инновацияларды қолданамыз. 2 жыл бұрын біз Kaspi KZ-ге Kaspi Red клубы серіктестерінің қатарына қосу туралы ұсыныс жасадық. Осылайша, Еврофарма Kaspi Red арқылы зат сатып алуға болатын алғашқы дәріхана желісі болды. Осы үшін біз клиенттерімізден көп алғыс алдық, өйткені дәрілер мен медициналық тауарлар қолжетімді бола түсті. Мысалы, ингалятор, глюкометр, тонометр және басқа да заттарды қазақстандықтар артық төлемсіз бөліп төлеуге ала алады. Kaspi Red арқылы затты дәріханадан ғана емес, үйге жеткізу қызметімен онлайн сатып алуға болады. Ол үшін біздің жеткізушілеріміздің барлығында жеке терминал бар. Сондай ақ бір жыл бұрын төлемді Kaspi QR арқылы қабылдай бастадық. QR код көмегімен төлеуді тұтынушыларымыз бірден жақсы бағалап, қазір төлем картасын қолданбайтын болды. 3 жылдан бері Kaspi KZ-тегі магазиннің серіктесіміз. Осы уақыт аралығында біздің дүкеніміздегі сатылым 30 есе өсті. Біз барлығын медициналық бағыттағы бұйымдар мен жөргектен бастаған едік. Кейін балалар тағамдарын, сұлулыққа арналған заттарды қостық. Қазір де тауарлар көлемін ұлғайтудамыз. Біз Каспимен бірге клиенттерімізге пайдалы ең заманауи технологияларды ұсына алатынымызға қуаныштымыз.